Ақтөбелік өнерпаздар Ташкент қаласында өткен халықаралық мелодия лето байқауынан жүлделі оралды. Өнер додасы маусым айының 9-10 күндері ұйымдастырылды. Оған Астана, Алматы, Шымкент, Орал қалалар мен ТМД елдерінен барлығы 700-ге жуық жастарын қатысқан. Аспаптар номинациясы бойынша жас толқын домбырашылар ансамбілі екінші, әсем әнмен қазылардың көңілінен шыққан Ханшайым Бөгетбаева бірінші орын иеленді. Сондай-ақ Шарықтау дуэті үшінші орынды қанжығалады. Жас дарындар шілде айында Баку қаласында өтетін халықаралық байқауға жолдама алды. Ансамбль мен Дәулеткерей Шығайұлының Көрі-ұлы деген күйін орындағанбыз. Оқушыларымыз вокал номинациясы бойынша дуэт пен Жанши мектебім және вокал номинациясы бойынша жеке орындауда Әжемі шайы деген әнді орындаған болатын балаларымыз. Халықаралық байқау оғасын көп дайындалдық, жатпай тұрмай дайындалдық енді. Оқушылар жәмен емес, енді алды бастамасы жәмен емес, алда уақытта бұдан да бас жүлделер күтеміз. Оқушыларымыз өте дарынды, талантты оқушылар.